Цифрлық майнинг заңнамалық тұрғыда реттеледі. Президенттің тапсырмасы аясында премьер-министр арнайы кеңес өткізіп, цифрлық майнингті көлеңкеден шығару бойынша бірқатар түйткілді талқылады. Әлихан Смайловтың сөзінше, 2021 жылға дейін электр энергиясын тұтыну 2% өссе, былтыр бұл көрсеткіш 6%-дан асқан. Мұнда ереулі өсім көлеңкелі майнингтің салдары деген үкімет басшысы елімізде электр энергиясы тапшылығының өсуіне жол бермеу, сондай-ақ қызметтің аталған түрін көлеңкелі сектордан шығару мақсатында тиісті министрліктерге нақты тапсырмалар берді. Аталған қызмет лицензиялануы тиіс. Қазіргі уақытта майнинг мәселелері бойынша заңнамаға қажетті түзетулер әзірленіп жатыр.